Деген. Короче, достар, қалаларыңыз қандай, жағдайларыңыз жақсы ма? Короче, достар, сіздерге бүгін мен сіздерге бір айтатын жаңалықтарым бар. Короче, достар, жақында тайный магазин шығады. Сол тайный магазинде мен, короче, не барын білмеймін, бірақ осы Рамазан айына байланысты болады деп жатыр. Короче, достар, күнделікті халява көріп жатырсыздар. Міне, қоян шықты. Короче, мен оған қатты ұнамадым. Короче, достар, сіздер ұнаған шығар деп ойлаймын. Мен көп жеңілдер бар ғой. Короче, достар, сізге айтарым, подписчиктеріме хабарлаймын: короче, жақында тайный магазин шығады. Ол не ертең, не арғы күні, белгісіз бір күні, короче, тайный магазин шығады. Мен қазірден бастап дайындық жасап жатырмын тайный магазинге. Короче, пополнениелерді көріп жүрсіздер. Осы пропускті мен, короче, алдым, 500 алмазым салып. Короче, сіздер де соколды көріп, сіздерге айтарым, соколды түсірген шығарсыздар деп ойлаймын мен, бірақ түсіріп алдым соколды. Короче, достар, осы, достар, видео көп шықпай қойды. Короче, шығаруға уақыт болмай қалды. Короче, достар, сабақ болды. Короче, шығаруға уақыт болмай қалды. Достар, жақында мен өзім аккаунтыма обзор жасаймын және де досым аккаунтымен, Санчо ТВ-ның аккаунтымен салыстыратын боламыз. Сөйтіп обзор жасаймыз. Сол қайсы аккаунттікі мықты екен, сол аккаунтқа біз донат, өз сол аккаунтқа біз 100 алмаз саламыз. Мысалы, менің аккаунтым мықты болса, мен аккаунтыма досым маған 100 алмаз салып береді. Егер де досым аккаунт болса, мен досыма тегін 100 алмаз салып беремін. Короче, осындай челлендж жасайын деп жатырмын. Ой, бля, не деген зажим мынау, не деген кетпейтін хат мынау? Короче, осындай осындай обзорлар жасайтын боламыз. Короче, мен, короче, достар, ойлап жатқан шығарсыздар, тайныйде не не бар деп ойлап жатқан шығарсыз. Сол баяғы купондар бар, бірақ естуімше, ішінде эмоция бар деп естідім. Набор ол, конечно, болады. Тайный магазин болады деп естідім, бірақ ол бола ма, болмай ма деп, оның нақтысын білмей тұрмын. Бірақ ютуберлер айтып жатыр, жақында тайный шығады деп. Короче, сол тайный магазиндерді тонауға сіздерге тілектеспін. Мен де, короче, дайындықтар жасап жатқан шығарсыздар. Қазірден бастап сіздерді көріп, ютубта ашатын шығарсыздар. Мен де өз дайындығымды бастадым. Енді қашан шығар, белгісіз, не ертең дегендей. Ал, короче, сіздерді осы тайный магазинде тонауларыңызға тілектеспін. Және де сіздер не алатындарыңызды білмеймін, бірақ не алсаңыздар, навсегда бірдеңе түсіріңіздер. Ал, короче, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.